Я, да, тоже узнаю, поскольку мне тоже, значит, сообщили. Но, правда, не говорят, что граница закрыта. Говорят, просто ужесточили. Более жесткий режим ввели, значит, в Кыргызстане. Там более 50 человек выдвигались кандидатами в президенты. Причем многие из них имели там судимости, да. И их внутренние вот эти дискуссии начали выплескиваться, затрагивать уже нашу страну. Вот эти внутренние дискуссии не должны влиять, не должны затрагивать нашу стабильность и наши, значит, национальные интересы. Өтірік сөзді ойлайым. Бұрыннан бар напряжение. Кейін келді де адам өзі барды емес, іздегенін көреді. Әйтеуір осындай-осындай әңгіме шықты, сол жерден соның кесірінен ел кептеліп жатыр деген сөзді айтып, бұрында бар нәрсе, осы кептеліс. Мен оны әлі білмеймін. Естіген жоқсыз. Әлі естіген жоқ нәрсені тексеру керек ол. Шынайы солай ма? Ол неге байланысты? Содан кейін бұл мәселені енді көбінесе шекарашылар өздері жағдайға қарап мынау кіру шығу өзін рәсімін күшейте береді. Ол енді белгілі оқиғаға байланысты емес, Атамбаев президенттің сөзіне байланысты нәрсе деп айтуға болмайды. Мен ойымша бұл ақпарат шындыққа сай келмейді. Өйткені біз ондай іс-әрекетке бармайтын елміз. Қазаққа қырғыз достастығы, қазақ қырғыз қарым-қатынасы арғарай да жалғаса береді. Сондықтан да мен ойлаймын, ондай шектеуді жаңа жасаудың қажеті жоқ. Мен мұны сізден бірінші тесіп тұрмын. Ондай негіз жоқ деп ойлаймын. Ол енді Атамбаевтың мәлімдемесіне байланысты деп біреулер шығарып жатқан шығар, ондай әртүрлі дақпырттар бола береді. Жаңағы саяси өндер, ол уақытша нәрселер. Соған байланысты біреулер әрине әртүрлі әңгіме таратуы да мүмкін. Мен нақты ақпаратым жоқ.